Армысыздар, құрметті көрермен қауым. Біз Қазақтың рухани қарашығы болған, өз айтқандай Қазақта қара сөзге дес бермедім деп, ақыл ғылымда алдына қара салмаған Абайдың биылғы 175 жылдық мерейтойында хакімнің жұрағатына, халқына, зәузатына қалдырған 45 қара сөзінің қадири халім ішінде домбыра шанағына қарай сөйлейді деген Қазақтың сөзі бар. Деңгейімізге қарай, шама шарқымызға қарай талдауды өзімізге негізгі мақсат қылып алған болатынбыз. Біз уақыт жылыстай, міне біз 32-ші қара сөзге келіп жеткен жайымыз бар. Әуелі менің қонағым, әріптесім, белгілі қарамгер Есбол Нұрахмет. Есеке, қош келіпсің. Енді өзің бұл жерге бірнеше рет қатысып отқандықтан жалпы біздің қара сөздің негізгі қағидаттарын жақсы білесің ғой. Ең әуелі біз қара сөзден кішкене мысал берейік, оқиық, сосын кейін ары қарай өзіміздің ойымызды бүгінгі заманмен, өмірмен шендестіріп айтатын боламыз. Жақсы. 32-ші қара сөз. Хакім айтады, білім ғылым үйренбекке талап қылушыларға әуелі білмек керек. Талаптың өзінің біраз шарттары бар. Оларды білмек керек. Білмей іздегенмен табылмас. Әуелі білім ғылым табылса, ондай мұндай іске жаратар едім деп, дүниенің бір қызықты нәрсесіне керек болар еді деп іздемеске керек. Оның үшін білім ғылымның өзіне ғана құмар ынтық болып, бір ғана білмектіктің өзін дәулет білсең және әр білмегеніңді білген уақытта көңілде бір рахат, хузур хасил, бұл арабша сөз екен, тыныштық рахат деген мағына береді болады. Сол рахат білгеніңді берік ұстап, білмегеніңді тағы да сондай білсем екен деп үміттенген құмар махаббат пайда болады. Сонда әрбір естігеніңді, көргеніңді көңілің жақсы ұғып, анық өз суретімен ішке жайғастырып алады. Егер дін көңілің өзге нәрседе болса, білім ғылымды бірақ соған себеп қана қылмақ үшін үйренсең, онда білімге көңіліңнің мейірімі асырап алған шешеңнің мейірімі секілді болады. Адамның көңілі шын мейірленсе, білім ғылымның өзі де адамға мейірленіп, тезірек қолға түседі. Шала мейір шала байқалады дейді. Енді Есеке, мына хакімнің қара сөзі 31-ші қара сөздің белгілі бір жалғасы секілді. Онда мына белгілі ғылымды ұмытпаудың, жалпы кез келген нәрсені ұмытпаудың, естіген нәрсені ұмытпаудың төрт негіздемесі туралы айтқан болатын хакім. Ал бүгінгі мәселесі де сол, қалай үйренбек керек, қалай бекітпек керек, ғылым адамның ішіне қандай жағдаятта қонады деген негізі ғылымға қатысты критерийлерді айтып отыр ғой. Соның алты. Иә, соның алғы шарттары екен. Енді мына жалпы алдыңғы сөзімізде де айтып өткенбіз, мына хакімнің кез келген шығармашылықтағы ең бір биігі болады дейтін болсақ, ол енді адам мен алланың арасындағы рухи зат қатынастарды, жеке ішкі егоны, ішкі менді, рухтың мәселелерін деген секілді, захир адамның сыртқы және ішкі сипаттары деген секілді ұғымдарға өте толайым жауап берген еңбегінің бірі ол 38-ші қара сөз, Китаби тасдиқ деп аталады. Жүрек кітабы деген. Оның өзінде де бір нишенің белгілі бір инерциялық бір ахуалдар бар, кемеңгерлерге тән данышпанға. Сонда да жалпы мына халықты, жүрегімді қуатып перзентілерім деп, мына өзі бір биік деп, және адамзатты бір мейірбан әке ретінде бір сомдайтын жері бар, өйткені перзентілерім, оның өзі жүрегімді қуаты дейді. Сонда бір мейіріммен және адамға бір күш түсіретін, әмір түсіретін, бұйрық түсіретін райды емес, солай қып жазған ерекшелік трактат деп есептейміз. Сол жерде бір осы қара сөзіміздің бүгінгі кілті боларлықтай бір ұғым бар. Сонда айтады, мына адам баласы, мына білімді махаббат пен көксірлік болса ғана, сонда ғана оның атын адам деуге болады дейді. Талаптың мәселесі, ғылымның мәселесі ғой бүгінгі айтылып отырған. Осыға өз ойыңдар қарай демдей отырсаң. Енді әуелі ғылым білімді үйренбекке талап қылуда сол ғылымның өзіне деген құмарлық болу керек дейді ғой. Бұл жерде енді біз енді бәрібірде Абайдың өмір сүрген ғасыры
Сол 19-шы ғасыр енді сол кеппен отырып, сол кездегі ғана жұртқа айтылған сөз деп қарасақ, қателесуіміз мүмкін. Бұл енді жалпы адам мінезі, адам болмысы, осының барлығын зерттей біліп, әрі философ, әрі психолог бола білген ғой Абай енді. Осы тұрғыдан алған кезде бұл осы дәл осы қара сөз 32-ші қара сөздегі ғылымға деген талап туралы сөз негізі қай заманда да қай кезеңде де өзінің жағы сұранысын құнын жоғалтпаған сөз деп қараймыз. Адамзаттарда бар мәселе ғой. Иә, адамзаттарда бар мәселе, ғылым барда бар мәселе. Осы бір қарасаңыз бар ғой. Осы жерде есекенді аузыңызға бір жүрсіз, осы бір қарасаңыз жалпы бір методологиясы секілді, бір әдіснамасы секілді, бір ғылым дегерудің де бір. Айта беріңіз. Осы енді осы қара сөз сол ғылымды игерудің Абайдың өзінің ойымен, өзінің тұжырымымен жасап шыққан 6 түрлі жаңағы шарты. Осы 6 түрлі шарт толық болған жағдайда сонда саған ғылым қонат деп отыр. Ғылым ішке қонат дейді. Сол ғылымды іздеген адамға айтып отырған өсиет. Қой. Енді бұл жаңағы өзіңіздің оқып өткен бөлігіңізге дейінгісі бұл бірінші Абайдың қойып отырған бірінші шарт екен. Әуелгі шарты ғылымды ғылымның өзі үшін үйрен дейді. Ғылымға деген құмарлықпен, ғылымның ғажайыбына деген құмарлықпен соны іздеуге, соны білуге деген ынтамен үйрен дейді. Ал ол осы ғылыми бүгінгі сөзбен айтқан кезде осы ғылымды зерттеп осыдан жеткен бір ғылыми атағым келесі бір баспалдаққа керек болсын, депутат болайын деген секілді бір нелермен іздеме деген сөз қой. Былайынша қарапайым ғана сөзбен айтқан кезде. Сосын бұл жерде жаңағы мен жерде айтады ғой. Ондай ғылым дейді, мейірленбеген ғылым дейді, шын жүректен мейірленбеген ғылым саған өгей шеше секілді болады дейді. Өзің шешең емес секілді дейді. Былайынша айтқан кезде несін ауыстырып, мәнін ауыстырып отыр ғой. Ол өздейтін, өзінің іздеуге тиісті мәні басқа еді адамның. Ол мансап еді. Бірақ ғылымның жолымен жүріп жүр. Ғылым арқылы ғылымды аяғына таптап сол мансапқа жеткісі келеді. Бұл жерде менің түсінігімде осы нәрсені айтып отыр деп ойлаймын. Дәл солай. Есіңізге бұл жерде байқасаңыз Абайда бір шала деген жеке бір категория анықталып тұр. Шала мейірі деген. Осы жерге бір ерекше акцент түсіруіміз керек секілді. Жалпы мына Абайдың қалай болғанда Абай енді қазақ ақыл ойындағы ең үлкен бір бізге бір мектеп қой. Біз көп Абай мектебінен шықты ғой енді қалай болғанда кешегі алаш болсын, азаттық философиясы болсын. Сол Абайдың ішіндегі ерекше бір тереңдікті сездірген ақынның бірі Жұмекен. Жалпы мен мына Жұмекеннің өнердегі тереңдік пәлсапасын Абайдың мектебіне жатқызған болар едім. Сонда Абай сол мына шала дегеннен шығады. Сонда Жұмекеннің өз бір кішкене оқырманның бір патерналистік, әлсіз мына ісіне ренжіп айтатын бір өлеңі бар. Шамамен енді былай енді ылғи жарты қайран менің оқушым дейді. Ылғи жарты жаңағы шала деп айтады немесе ылғи шала қайран менің оқушым оқымауға келген кезде бүп бүтін дейді. Оқымауға келген кезде бүп бүтін, түсінбеуге келген кезде түп түгел дейді ғой. Түп түгел дейді. Сол бүп бүтін түп түгел. Жалпы осы мына жаңағы нәрсенің барлығы енді әйтеуір бізде оқығансып білген сіп деген секілді бар ғой. Сондай бір сипаттар ғой. Шала деген ұғым сол ғой енді. Не ары емес, не бері емес осы ұғымнан шығады ғой. Сонда мына қазіргі біздегі өзі қоғамның ең бір азап тартып отқаны сол шала мұғалім, шала дәрігер. Мына шала негізі профессионализмнің болмауы ғой. Шала маманнан болып сол шалалықтар шығып жатыр ғой. Шалалықтар, балықтар, шалықтың бәрі осы жерден шығып жатыр. Енді қалай болғанда да ғылым иә ішке қону керек, иә қонбаған жағдайда ол адамға кесеп батты. Тек шалалығымен ғана әкелетіндігін айтып отыр ғой деп есептеймін. Сондықтан бүгінде біздің де мына қалай болғанда ғылымның негізгі шарттары орындалмаған жағдайда ол апатияға адамға және шала мейірі, шала дүниенің барлығы негізгі қазіргі қоғамның, қазақ социумының бір тартып отқан азабы осы деуге болады ғой деп есептеймін. Екінші ары қарай ғылым дейді. Енді екінші ұғымға қарай ауысайық. Екінші ғылымды үйренгенде ақиқат мақсатпен білмек үшін үйренбек керек. Бұл жерде ақиқат
maksat дегенди көрүп отурбыз, белгилүү бир максат менен жүрөм. Бакасга бала үйрөнбө, азыраак бакас көңүлүңдү пысыктандырмак үчүн залалды эмес, көбүрөөк бакас адамды түзөймөк түгүл бузат. Onun her bir onun sebebi her bir bakışlı adam kalktı çıkarmak için gana bakas kılmaydı. Jeñbek için bakas kıladı. Onday bakas hutçildikti zor aytadı, adamçılıktı zor aytmaydı. Belkim az aytadı. Jäne maksatı kılımdagı maksat bolmaydı. Adam balasını şatastırıp jalgan sözge jeñdirmekçi boladı. Munday kıyal özde buzuktarda boladı. Jüz tuura joldagılardı şatastırıpçı kisi bir kisi joldagı kisini düzötken kisiden sadaka ketsin. Bakas deydi, bağınağı bakas derle jürümüz. Bakas özde ğılımının bir jolu. Bıraq oğan hirslanu, aşkaraqtık degen mağına beredi. Gün arab tilinde jaramaydı. Intalanu. Eğer hirslansa, öz sözümşil qururluq, menmendik bolsa gerek, maqtancı hudüşçildik boyun jeñse, onday adam boyuna qorluq keltiretigin. Ötürkten, ösekten, orsup, töbülesuden qaşık bolmaydı. Yağni osı jerde, mına tağı da biz qonbağan bilimnin kesepati jaylı aytıp otırgandığından da otırmız. Не десек те. Енді ол бақас сөзі өзі белгілі нәрсе ғой, бақас. Енді бақасты осы жерде бәсеке. Бәсеке мәселесінде бақас дегеніміз көрелмеушілік мәселесінде де қазақтың өзі қара тіліндегі бар ұғым. Шамасы арабтың тілі болса керек. Не парсының бұл жерде айтып тұр ғой, азырақ бақас керек деп, яғни бұл бәсеке болып тұр. Осы е, бұл бәсеке. Енді шындығына керек болса, мына біз алдыңғы мақаламызда да жалпы мына есеке былай нәрсе ғой. Biz bir nerseni aytaq. Mana Abayni bilu parz, biroq Abaylıq tanımğa jetu ol mindet bolu kerek. Her bir qazaqtın ester azamatın dep esepteyim. Sonda mana biz köbinde Abayni bilu degenimizdi Abaydın bir aynalasına çıqpay soning bir eñbegin jattap aluwdı aytamız. Bizge kerek Abayşıldıq. Abayşıldıq degenimiz kritikalıq sana. Kezgilgen nersen üstüne qaray alu. Jañe sınay alu. Waqtın özine kadim buday butarlap turıp analiz beru, analitikalıq aqılda bolu. Solay emes pe? Bir үлкен санада болу ғой. Сонда бізге абайшылдық керек қой. Абайдың өзін қайталай беруіміз, өйткені Абайдың өзі заманадан биіктеп сол кездегі сіздің Абай деген мінез керек қой сондай. Дәл солай. Сонда біз Абай деген ұғымды онша түсінбейміз. Абай болу дегеніміз абайшылдық болу керек қой. Яғни сергек санада болу ғой. Сол замананы сынау. Сондағы бір дүниенің бірі мысалы біз үшін мақал дегеніміз бір қазақтың бір төл дүниесі, оны сынауға болмайтын бір сакралды ұғымдар ғой. Сонда Абай соны жермен жексен қылып сына 7-8 мақал не десеңіз де болса. Сол жерде де біз қалып қалған көкірегімдегі сөз деп осы жерде айта кетуім керек қой деп есептеймін. Мысалы қазақтың көп мақалымен мен келіспеймін әлде. Соның бірі мысалы досың көп болсын, дұшпаның жоқ болсын деп біз тілек тілеп жатырмыз. Тілекте сол енді бір мақалға бір саят сөз айналып келгенде. Ал енді түсінік нәрсе, бұл өзінің бұның өзі өмірдің динамик кәдімгідей диалектика қатынасына қарсы сөз. Өмірдің өзі. Сіз енді дос көп болсын, дұшпан жоқ болсын деген не деген сөз? Осы. Егер адамда дұшпан дегеніміздің өзін осы жерде Абай бақас ұғымын осы жерде бәсекеге айландырып отыр. Аз не керек дейді. Егер мысалы шындап келгенде бүгін Mercedes компаниясы Toyota компаниясымен болмағанда екеуі бәсекеге түсе алар ма еді? Өте сергектік қой. Соның арқасы екі үлкен компания қазір күресіп отыр. Олардың арасында қалай болғанда да бәсеке бар. Мысалы сол бәсекесіз болса өнер өспейді. Өзі ат шауып келе жатқанда екі жақтан озам деп шабады ғой. Әрине. Сондықтан мына адамның өнердегі адамның қозғалысын, әрекетін, ақыл ойын, әлеуетін көтеретін бір шаруаның бір бәсеке ғой. Егер сізде үлкен бәсеке болмаса, онда сіз өнерде де сорлы болып қаласыз. Кімнен озып, кімнен қалысып келе жатқаныңды да біле алмайсың деген секілді мәселе. Абайдың айтып отқандағы осы бақасы сол бәсеке болса керек. Иә. Ары қарай өзің ойыңды сабақтай отсаң. Бұл жерде енді мен жаңағы осы ғылымды үйренбектің соған талап қылмақтың екінші шарты деп отыр ғой. Аз ғана бақас болсын. Ақиқат мақсатпен білмек үшін үйренбек керек дейді. Иә. Yeah. Негізгі мақсатың бәрібір де ана ғылымның өзінде болсын дейді. Жаңағы бәсеке болсын дейді. Бірақ бәсеке ананы басып кетпесін деп тұр ғой. Бәсеке ананы басып кетсе, жаңағы неге дейін өсектен де ұрысып төбелесуден де қашық болмайды дейді ғой, сөзінің соңында айтып тұр. Сол тек бәсекеге ғана бас ұрып кетсең, баратының сол жағы мораль ненің бәрін жоғалтып, ғылымның өзінен дайырылып, тек айғайшыл, ұйғайшыл біреуге айналасың дегенге келтіріп тұрған шығар деп қарапайым ғана айтуға болады дейсіз ғой. Айтуға болады. Жалпы бізде қарасаң, арабтың бір мақалы бар, шығыстың мақалы енді. Сонда Құрарбаның шейхылы көп деген сөз бар.
Осы қарасак біз мысалы белгілі бір мүйізі қарағайдай профессорлардың осы қақырық алтын түкірігі күміс болып тұратындығы, адам маңына жол атпайтындығы шындап келсе, шындап келгенде солардың еңбегі ғой еді. Және біз соғыпсаң жел кеуектен басқа түк те шықпайтын бір небір данышпандар жүр ғой, бір кемеңгерлер. Осы шіренген кезде киген киімін жыртып жіберетін деңгейдегі жел кеуек адамдар бар. Ал осы шындап келсең олардың өзі мысалы жаңағы ғылымды қуған ғылымның докторы, профессор бірдеңе деген секілді шу түсбеген сиырдай үлкен ұзын сондар атақтар бар. Бірақ неге солар тәкаппар? Неге солар жаңағы осы жерде өзі сол ғылымның индексінің анықталмағандығын деп отыр. Осы жерде біз жерде бір нәрсені анықтап алуымыз керек өзі. Өзі ғылым деген сонда не нәрсе? Адамды тәкаппар қылатын, мен қылатын сондай дүние ме? Жоқ, әлде адамды миуалы ағашта иетін, ішкі катарсисің әкелетін, кісілікке әкелетін, парсатқа әкелетін нәрсе ме? Осы жерде біз екі диаграмманы көріп отырмыз. Абайдың осы жерінде. Ағаш елгіш келеді. Иә. Енді мен жердегі бағаны айтып отыр. Жаңағы қалай болғанда мына қонбаған ғылым өсектен ұрсып төбелесуге қашық болмайды дейді. Жаңағы әуел ғылымнан осындай кесепет нәрселер шығады дейді. Мақтаншақтық шығады, тәкаппарлық шығады, оны көріп отырмыз. Енді шындап келетін болса осы тәкаппарлықтың өзі шала білімнің ісінен болып тұрған шығар мүмкін ғой. Сонда біздегі ең оқығанның өзінде де жаңағы нақты мақсат ғылымның өзі шындап келгенде нұр ғой. Иә? Иә. Бұл жерде бәсеке дегеніміз әрберден соң адам нәпсісі ғой енді. Анадан озық болсам, мынадан биік болсам деген. Осы тұрғыдан қараған кезде жаңағы сіз айтып отырған нашар мінезді ғалымның іздегені ол ғылым емес, өзінің нәпсісін қанағаттандыру болып отыр ғой. Дұрыс айтасыз. Сондықтан бұл жерде ғылым мен нәпсіні ажырата біл деп отырған секілді. Осы Абайдағы белгілі бір өлеңдермен алдында айтқанбыз, белгілі бір өлеңдерін қара сөз таратып баққандағы бір нұсқасы секілді, версиясы секілді деп. Сонда мынау іштегі кірді қашырсаң адамның хикмет кеудесі дегеннің өзі негізі білімнің объектісі адамның ішкі кірін тазалау ғой. Дәл өзі. Солай емес пе? Өйткені объектісі сол ғой, іштегі кірді қашырсаң адамның хикмет. Сол кезде сіздің кеудеңіз алтын сандыққа айналады. Сол кезде сіздің кеудеңіз үлкен қазынаға айналады ғой. Ал енді сол жерде бұл негізі шындап келгенде өте бір үлкен дүниені айтып отыр. Мына шала ғылым мен нағыз ғылымның мәселесіндегі дүниені айтып отыр ғой. Ары қарай есеке ойымызды жалғайық. Үшінші дейді, әрбір хақиқатқа тырыстып, ыждахатың мен көзің жетсе соны тұт дейді, өлсең айырылма дейді, көрдіңіз бе? Егер ондай білгендігің өзіңді жеңе алмасаң кімге пұл болады? Өзің құрметтемеген нәрсеге бөтенің қайтып құрмет күтесің дейді. Енді осы үшті бір талдап алайықшы. Әуелі кез келген нәрсені ыждахат пен көзің жетсе соны тұт дейді, айырылма дейді. Ал енді жалпы өзің нанып, мына біз байқап отырсаң бір адамдар болады, өзінің ішіне қонбаған, өзінің ішіне жатпаған белгілі бір адам, бірақ сөйлеп тұрғанда өзінікі емес. Мысалы адамның өз білімі дегенде өзінің көзқарасы, өзінің мінезі, ол енді біліп айту дегенде білмей айту деген нәрсе болады. Сонда ыждахат пен айырма. Мына бізде қарап отырсаң, неге бойға жұқпас сырғанасы, мына ақылмен айтып білген сөз бойға жұқпас сырғанасы, жүрегің ойлап білген сөз бардан бірді олар деймін де, өлеңде мағынасы шамамен солай. Сондықтан мына бізде көп нәрсе адамға мына мәреге жетпей мертігіп қалатын белгілі бір сөздердің тиянақсыз болатындығы адамның өзінің білмей айтуында болып отыр екен ғой. Сонда мына ыждахатпен бекіту дегеніңіз жетсе соны тұт, өлсең де айырылма дейді. Ал енді сен өзіңе сол өзіңді құрметке көтере алмаған дүние, өзіңді жаңа мейірбандыққа келмеген дүние, ол енді сырт көз сыншы ғой. Ол саған қалай сырттан Абайдың өзінде болса, жақсы болса жарықты кім көрмейді? Өз бағаңды өзіңнен кім сұрайды дейді ғой. Жамандар өзін бақтап былжырайды, бойға шақтап сөйлесең нең құрайды? Жақсы болса жарықты кім көрмейді? Өз бағаңды өзіңнен кім сұрайды дейді ғой. Осы ұғымды осы жерде сөйлеп тұрған секілді, қалай болғанда да. Сонда кімнен құрмет күтесің дейді? Бұл жерде әуелі бір хақиқатқа жетсең соны ұстан деп тұр ғой енді. Бұл жерде менің түсінігімде бұл принцип мәселесі секілді. Өте дұрыс. Біз енді қазіргі қоғамда көріп жүрміз, бір бағыттан екінші бағытқа адамдардың оп-оңай секіре салатыны, оп-оңай жаңағы айтқан сөзін қайтарып ап, екінші қайтара тағы басқа формадағы сөзін айтып отыратын, осы мінездің
ғылымға келмейтінін айтып отырған секілді. Дәл солай. Осы есеке қалай болғанда да сен үңіліп көрдің бе? Біз қалай болғанда Абайды бүгінгі заманмен байланыстырсақ қана Абайдың мағынасы шығады ғой енді. Абай өзі бүгінгі қоғамда өмір сүріп отырмыз ғой. Дәл солай. Ол 19-шы ғасырда өзіміз көргеніміз жоқ. Біз өзімізді көрген қоғамдағы оқиғаларды бойымызға сіңіріп, соны Абаймен қорытуымыз керек. Сол арқылы синтездеп айту дейсіз ғой. Сонда ғана Абай Абай болады. Дұрыс айтасыз. Осы мына қазақтың бір мінезіндегі қысқа күнде 40 құбылатын жаңағы тиянақсыздығы. Мысалы, мен өте қайран қаламын. Қалай болғанда принцип дегеніміз, адамның ішкі мәдениеті, ал мәдениет деген керек бізге Құдай шығар. Принципін сатып тіпті Құдайын сатқан секілді болып тұратын маған. Мысалы, адамда біз белгілі бір үлкен жалақының шетін көрсететін болсақ, бүкіл жаңағы өз принциптерімізді өзіміз секіре салатынымыз. Мысалы, жасалашта істеп жүргенде, жасалаш қалай болғанда дейді, қазіргі мағынасы кетті ғой, бұрын оппозициялық басылым еді. Жеке оппозициялық дегеннен гөрі қазақтың белгілі бір шындығын, шындық мақамын жоқтайтын газет деп айтайықшы. Сол газет, мысалы, егемен Қазақстан белгілі бір үй беретін болса, қызмет беретін болса, соған секіре салатыны. Мысалы, Тұрсынжан Шапайды айтады ғой, кешегі капитал мен Құранның арасы олар үшін бір ақ қадам дейтін секілді. Капиталдан Құранға, Құранға капиталға секіре салады деп. Қайтадан Құранға секіре салады ғой. Сол секілді ғой. Сонда кешегі атеизм деп тұрған кабинеттердің барлығы дінтаны болып өзгере салды ғой мысалы. Әпсетте біз өте салдық. Осы біздің осы жаңағы неге табанының бірі жоқ тиянақсыздығымыздың себебіне сен үңіліп көрдің бе? Осы қайдан шыққан бәлекет? Бұл енді бұның тамыры тереңде жатыр менің түсіндігімде, менің ойымша. Әлде анық жаңағы ғабай айтпақшы бір нәрсеге нақты жүрекпен сенбей тұрмыз бәлде. Ол да бар. Сені жүрекпен сену, жүрекпен сену үшін әуелі айтып отыр ғой. Мына алдыңғы екі нәрсе болмай, бірінші ғылымның өзіне деген ынтық болмай, екінші жағы нәпсімен ғылымды араластырмай, ғылымның өзіне ғана жол салып, солай жүріп барып, үшінші жетесіз ғой ақиқатқа. Мынау сол жерді айтып отыр ғой Абайды бұл жерде. Осы жеткен кезде соны тұтып ұста дейді. Біз осы үшіншісіне жете алмай тұрмыз ғой. Ана екеуі жоқ қой өйткені. Ол екеуі жоқ жерде. Ал енді ол екеуінен қалай айырылдық? Бұл өз үлкен тарих әрбірден соң. Кешегі бұның басы кешегі отарлықтан басталды. Жаңағы 16 жылғы көтеріліс, оның басып жаншуы, қаншама адамның қаны, қаншама адам жас бала жаңа көз алдында ата-анасын атып кеткенін көрді, өлтіргенін көрді. Соның барлығын жаңағы империалистік орыс үкіметі жасады, кейін совет үкіметі де соны жасады. Кім биік, кім есті соны алып кетіп айдап сатып отырды, атып отырды. Міне осыдан барып табансыздық пайда болды. Анау қожайын деген құлға айналдық, былайша айтқан кезде құлдық психология. Бұның басқалай несі жоқ, жаңағы диагноз жоқ менше. Өйткені құлға сен айтқаның, сен не деп айтасың, құлға соның барлығы дұрыс. Жаңа ғана бір нәрсені дұрыстап, кейін теріс десең, құл екеуін де дұрыс деп айта береді. Ең бастысы қожайынның көңіл күйіне тимесе болды. Осы психология тұтас ұлттың бойына орнаған. 45-ші жылға дейін негізгі өзінің мінезін, өзінің жаңа көзқарасын айта алатын адамның көбін жоғалтты. Одан кейін де қаншама репрессия болды. Қазірдің өзінде де сол өзінікін айта алатын адам біраз құлдарға жақпай жүр. Рас. Осының нәтижесінде барып біз көптеген мінезді жоғалттық. Осы мінезді жоғалтудан барып жаңағы айтқанымызда тұра алмайтын тайғанақ екі сөзді екі беткей қауымға айналып отырмыз. Мынау жалпы бізде большевиктік риторика әлі күнге дейін салтанат құрып тұрған секілді. Сол шаруалардың бір алкогольдің іші шығып тұратын сөзі әлі салтанат құрып тұрған секілді. Тура. Шаруаларды идеяландыру деген идеализация дейді ғой, жаңа. Идеяландыру деген әлі бар секілді бізде. Еңбек. Еңбек адамын көтеру деген секілді. Кедей деген секілді. Әлі күнге дейін сол образдан шыға алмай отырған секілдіміз. Шындап келгенде мына сіз айтып отқан сөзге қосылуға болады. Рас, біздің қалай болғанда алтын өзегіміз үзіліп кеткендей болады. Бір. Енді не десек те, хакімнің айтып отқан қара сөзіндегі ғылымға байланысты бұл ғылымнан мінез, мінезден әдет шығады дейтін болатын болсақ, осының барлығы нақты бекімегендіктен. Нақты адамның өзінің бір құндылықтарына айналмағандықтан
болуп жаткан жаңы жагдаяттар, жагдаяттар го жаңы менталдык жанымыздагы аурулардын барлыгы сиз жаңы тилге тыянак кылып аткан нерсе. Әүл диңгек бекмейди го. Сосын экинчи мына жалпы казактын бүгүнкү менталдык аурунда эки бир идеологиянын өлчөм катнасы бар секилди көрүнүп турат мага. Биринчиси жаңы сиз айтып аткандай орустук отарчылдык. Оқым екіншісі сол бір өзі қансырап, әлсіреп шыққан елге бір арабтың діммен келген арабизациялықтар надандық. Осы екеуі бірігіп алды да, осы есін кіргізбей осы ұлттың бір ғой. Әбден қалжыратып тұрған бір шаруасының бір. Осыға екеуіне де бір анық төрелігін айтатын бір әлеуметтік тұрғыдан бір талдама жасайтын уақыттың кезеңі келген секілді. Бізге бұл діндік тұрғыдан ғана емес, бұл бір дүмшелік тұрғыдан да келген. Біз санамыздың бір шама жерін жаулап алған жағдаяттар көп секілді. Осы жерде детерминизм мәселесі әрине үлкен нәрсе, тағдырға сену мәселесі, біз оны алда талдаймыз. Міне енді дейді, төртінші қарас, төртінші дейді, үшіншісін айтты ғой жаңа, жидахат пен бекітпек керек дейді, төртінші дейді, білім ғылымды көбейтуге екі қару бар. Қару бар адамның ішінде, бір мүлахаза, пікір алысу, ойлау екен. Пікірлесу, ойлайды. Екіншісі берік мұхапаза, яғни қылу, ол сақтау, қорғау деген мақсат екен. Бұл екі қуатты зорайту жәһатында болу керек. Бұлай зорай, бұлар зораймай, ғылым зораймайды дейді. Осы бір өте бір күшті дүниені айтып отыр. Шындап келгенде, мына өзі ғылым деген нәрсе, мына Украинаның Карчинский деген бір ерекше адам бар. Республика республикаға етіміс-етіміс қайналу үшін ол бірінші дейді, халықты публика мен полемиканың кезеңінен өту керек дейді. Сізбен біздің рухани ұстазымыз болған Таласбектің өзі қазаққа бір ерекше бір айтқан адресатын айтқан дүние оқығам жоқ деген мәселе. Симптом ғой, бізді қойып берді. Жалпы бізді осы қойып берді. Біздің жалпы кезгеген бір ауыр нәрсені қазаққа керекті нәрсе, адам қала берді адамзатқа керекті нәрсені талқыламайтынымыз. Болмайтын бір патерналист, бір тоғызып берген сентименталист бір нәрселермен жағаласып жататынымыз. Қалай болғанда публика мен полемиканың өзі ең үлкен ауыр тақырыптардың тематиканың төңірегінде болу керек қой. Ұлтты ұйытатын тіпті керек болса біздің шындап келген кезде осы індеттегі кезеңдегі мысалы қымыздың пәленпайға өсіп кететіні. Иә? Мысалы, саумалдың пәленшегі өсіп кетті, қойдың пәленшегі өсіп кеткенде талқылайтын тақырыптар қой. Осындай бір ауыр кезеңде ұлт керісінше бір-біріне гуманизм оянып, бір-біріне жаңағы жанашырлық кезеңде осының өзі мысалы біздің санамыздағы трамбалардың өзі талдайтын тақырыптар. Неліктен біз сөйтеміз деген мәселелердің бірі. Үлкен психология, ұлттың психологиясын, әлеуметтік психологияны талдайтын орталық керек. Біз қайда кетіп барамыз? Қай жаққа бастау керек енді халықты? Біздің психология қалай болу керек? Негізі бұл психология деген дүние тәрбиеден пайда болады ғой. Сондықтан әуелі менің ойымша осы тұтас ұлтқа ортақ бір тәрбие керек. Баланы былай тәрбиелеу керек деген бір кәдімгі не керек? Оқулық керек. Осы оқулық бойынша бүкіл отбасында балалар сол оқулық бойынша тәрбиелену керек деп ойлаймын. Бұл ұлттың жаңағы психологиясын қалыптастыруға. Енді ішкі жады, ішкі тіні, жаңағы ғылымы, білімі, діңгегі бекем адам қандай шаблоныңызды да өз еркімен бұзып шыға алады. Сондықтан ол шаблонға түседі, айтет бүйтет деген дүниеден қорықпау керек менің ойымша. Енді осы төртінші қара сөздегі төртінші талапқа бұл жаңа төртінші пункт. Бұнда бірі пікірлесу деп отыр ғой. Екіншісі оны сақтау, есте сақтау, жадыңа сақтау. Біз енді осы пікірлесуге айтайық, жаңа өзіңізді айтып отырсыз, пікірлесу жоқ, оқу жоқ бізде. Жаңағы біреудің айтқан пікірін тыңдау, оған қарсы пікір айтуы жоқ деп. Сол кеше ғана мысалы Зәуре Батаева деген апайымыз не жазды? Мақала жазды. Абайға қатысты. Абайға қатысты. Өте бір шулы мақала. Өте бір шулы мақала, мүмкін шулатуды не қылған шығар, мақсат қылған шығар, мүмкін Абайға деген жаңағы абайтанушылардың бір ұйықтап жатқан абайтанушыларды түртіп оятқысы келген шығар. Түрткен емес, жағынан тартып жіберген. Жағынан тартып жіберген. Енді осыған біз не деп жауап бере алдық? Әңгіме жауап берілген жоқ, толыққанды жауап берілген жоқ. Бұл 6 бөлімнен тұратын, 6 ма 7 бөлімнен тұратын үлкен кәдімгі 70 неше беттік А4 немен форматында үлкен материал. Енді осыған мысалы бір қысқа мақаламен сен не қылдың, бұның не деп жауап беруге келмейді ғой. Бұл жерде қаншама өзінше деректер келтіріп отыр. Осының барлығын
түгөлдөй жокка чыгаруу керек. Осынын барлыгын булайша айткан кезде бүгүнгө дейинги Абайдын биз Абайдын кору деп жүргөн бүткүл эңбекти тутасы менен басынан аягына дейин түгөл карап сүзүп, ар бир өлөңүн талдап, ар бир кара сөзүн талдап, мына жерде сөз өзгөргөн болуу мүмкүн, мына жерде өзгөрмөгөн деген секилди оригиналга жакын деген секилди осындай дүйнө керек эт. Bunu jene Abay ortalıklar var, Abay tanışılar var, kanşama Abay tanışılar var. Oslar kol kalıp istiyor gerekedi. Şimdi bizde ünsüzlük, tınıştık. Yani bu yerdeki Abay'ın törtünüşü şartın tağı orunday almaya oturmuş. Abay'ın özünü tanı da orunday almaya oturmuş. Öte dürüst etmez. Öte dürüst etmez. Öte dürüst etmez. Jalpı, mana жаңа айтып отырсыз ғой, осы мұлахаза дегеніміз еркін пікір алысу ғой, енді ойлау осы мәселе шындап келгенде мен тағы да есіме бір шама нәрселерді көтеріп отыр. Салып отырғаны бар. Шындап келгенде біз мысалы діни тұрғыдан қаншама бүгін бізде әртүрлі ағымдардың өздерінің деструктив топтар деп жатамыз, әртүрлі ағымдардың өзінің көсемдері бар, шешендері бар. Бірақ неге солар бір арнаға түсіп, мысалы телеарнаға түсіп пікірлемеске? Солай ғой бізде. Мысалы, соның өзі бір-бірімен пікір таласса келіп, ортақ шешімге келу керек. Соны сыртынан қайбаттап жатады. Және сіздің Абайға берілген жауабының өзі сырғытпағана жауап айта береді деген секілді. Иә. Ол сөйлей береді емес, айта береді. Айта береді емес, шындап келетінде ол белгілі бір жерде еңбекпен жауап берілу керек еді ғой. Берілген жоқ мысалы. Қаншама осы жерде айта кетейік, Абай тану туралы қаншама ортақтар бар, институттар бар. Олар не істеп отыр? Сол шалдың атын пайдаланып, қара шалдың атын пайдаланып мысалы қаражат жеп отырған топтар. Жауап беру керек па? Жауап беру керек. Мысалы, а менің айтқым келіп отқаны мысалы, бізде күні бүгінге дейін сіз пікірлеспек тұрмақ, кез келген бір осы жолғана көрдік ау деймін, білім министрі Аймағамбетовтің жаңағы белгілі бір студияға жауап беру тікелей түсу арқылы біз көрдік мысалы. Нұртілеу бағдарламасында. Сол секілді мысалы осы 30 жылдың бедерінде біз көрмей кеткен жағдайды мысалы. Не бір орынбасары келеді, не бір деңгесі келеді. Нақты жауап беру керек қой. Ол өз саласының өзі. Осы мәселе. Сондықтан мұлахаза қылу, пікір алысу қалай болғанда да мына бәйгеде ғана, жылқыда ғана емес, адамның озғандығын, адамның сол жерде эмоционалды көрініп тұрады ғой, жеңілгендігі, пікір жауап бере алмағандығы, аргументтерінің әлсіздігі көрінетін еді. Адамның айтқан сөзінен жаңағы сұрақтың ішіне қаншалықты піскені көрінеді ғой. Әрбір адам өзінің ішінде жаңағы аузынан шыққан пікірде жаңағы қаншалық оригиналды болған сайын, табиғи болған сайын соншалықты оның ішінде пісіп жатқан, оның осы сұрақ туралы ой бар екенін білінетті. Бізде мысалы бір бұлттың ар жағындағы секілді болатын осы дүниелер. Дұрыс айтасыз. Оныңыз дұрыс. Енді бесіншісі дейді, осы сөздің 19-шы бабында жазылған дейді, алдында қара сөз айтып отыр ғой. Кеселді деген төрт нәрсе бар, содан қашық болу керек, және білімді игеру үшін не керек деген мәселені айтқан ғой алдында, ұмытпау үшін. Соның ішінде уайымсыз салғырттық деген бір нәрсе бар. Зинхары жаным дейді, соған бек сақ бол, уайымсыз салғырттық дегенге. Әсіресе әуелі Құданың, екінші халықтың, үшінші дәулеттің, төртінші ғибраттың, бесінші ақылдың, ардың бәрінің дұшпаны дейді осы уайымсыз бен салғырттық. Абайдың өзінің айтады ғой, уайымсыздығын уайым қыл дейтін. Ол бар жерде бұлар болмайды. Алтыншы дейді, осы бесті талдап алайық па? Бесті талдап алыңыз. Ал. Өзіңіз. Осы жерде уайымсыз салғырттық мәселесі. Қалай болғанда да бұл жаңа төртінші қара сөздің бір ескертіп өтеді, жаңа адамды ұмытпау үшін деген негіздемесінде айтып өтеді осы салғырттық мәселесі. Енді қалай болғанда да жаңағы шарттары бар, кез келген нәрсені, естіген нәрсені ұмытып қалмау үшін соның шартында бұл енді салғырттық та сол ғой енді. Кез келген нәрсеге бір салғырт қарау, көкірікпен бекітіп алмау деген секілді мәселелердің. Одан жаңағы әбден көкірікке бекіткен деген мың адам үркітсе де, мың адам қорқытса соған жаңағы босамас буын керек, жаңағы буын керек деген секілді ары қарай үстейтіні бар осы сөзді. Алтыға қарай кетейік енді, өйткені бесте айтылған секілді бұл алтыншы. Ғылымды, ақылды сақтайтын мінез деген сауыты болады. Сол мінез бұзылмасын дейді. Көрсе қызарлықпен, жеңілдікпен, я біреудің орынсыз сөзіне, я бір кез келген қызыққа шайқалып қала берсең, мінездің беріктігі бұзылады. Онан соң оқып үйренгеннен пайда жоқ, үйреніп те пайда жоқ, қоярға орын жоқ болған соң оларды қайда сақтайсың? Қылам дегенің қыларлық, тұрам дегеніңе тұрарлық, мінезде азғырылмайтын ақылды арты сақтарлық, беріктікті қайратты бар болсын.
Бул бийликтик бир акыл үчүн, бир акыл ар үчүн болсун дейди го. Ош жерде энди кайтадан биз миниз маселесине келип отурбыз. Миниз дегенде Алихан Бүгүхановтун Азазил Азазил жумактан билимсиздигинен куулган жок. Минизсиздигинен. Жок, билим билимсиздигинен. Имансыздыгынан куулган жок. Билимсиздигинен куулган жок, имансыздыгынан куулду. Халкына, улутуна кызмет кылуу билимден эмес, минизден деген сөзү көрөбүз. Миниз деген принциптер го энди багана да айтып өткөнүбүз. Осы калай болгондо да мына миниз деген маселе не десеңиз да үлкөн чарба. Биз адамдын кез келген савуту секилди бир тумасы секилди го, арды да, уятты да баарын устап туратын сол миниз го адамдын. Мына адамдын кейде адамдын энди өмүрдө, практикалык өмүрдө сол адамды көрөсүн го бир. Дыз этпе бир адамдар болот, минизинде бир өтө бир дыз этпелик бар, желөкпөлүк бар деген секилди бир. Тураксыздык деген бар. Сонун өзү кейде ол болма, ол кейде өзүнүн чыгармасында көрүнүп турат сонун барлык. Өткөн чыгарма адамдын жанынын барометри го. Адам чыгарманын алдында энди өтүрүк айта албайт го. Сонда мисалы карап болсоңуз, белгилүү бир чыгармада аны адамдын жаңы минизсиздикке салынып асыгып откандыгы. Белгилүү бир чыгарманы, э жошо мисалы ол мен сизге айтып аткан жокмун. Бул жалпы миниз деген маселе деген жалпы адамдын өмүрүндө ойнойтугун айтып асир ететиндигин айтып отурмун. Сонда мисалы чыгарманы дыз этпеликке салынып жаңы аягына жеткизбей, аякта айтты дыхания мисалы дем жетпей сол чыгарманын тез апыл-гопул аякталып жаткандыгы, анын кызуун мисалы жеткизе алмаганы деген секилди маселелер. Бул энди калай болгондо миниз деген маселе не десең де ол үлкөн бир чарба. Адамдыга мисалы ага бакты да басуу үчүн көтөн керек деген секилди кейде адамга да болсо билимди де устап туруу үчүн э өзүнүн деңгээлин устап туруу үчүн деп осы миниз деген биз калай болгондо биз бас иетин бир үлкөн кагыйдаттын бири деп ойлойм. Осы минизге байланыштуу өзүң ары карай сөзү суртпакта болсоң. Биз энди жаңыда айтып отурмуз осы бүгүнкү осы улуттун минизинде айтсаңыз болот. Бүгүнкү улуттун минизине салып айтуу керек чыгар деп ойлойм. Бул жерде жаңагы абай өзүндө да пысык деп жаңагындай андан да мындан да пайда тауып сол тиршиликти камдоого тырысып жүргөн куусумду пысык деп атайды го. Осы пысыктык бизде де казыр күндө да жаппай этек алып отурган көрүп отурмуз го энди коомдо неше түрлүү мүнөздөр жүр, неше түрлүү адамдар жүр. Осы жердеги жаңагы бул да айналып келген кезде принцип. Ал энди осы принципсиздик неден болот деген кезде бүгүнкү күнгө хаосту да айтуу керек. Өйткөнү туташ улут адетте кимдин бир ненин сөзү бар го, махабат деген ол эки адамдын биригип бир жакка карабы деген. Сол секилди биздин улутта туташтык болуу үчүн, бир нерсеге умтулатын бирлик болуу үчүн бизде бир багыт болуу керек. Бир жакка карауыбыз керек баарыбыз биригип. Иште сону арман этип, иште сону гана мурат этип жүргөн кезде ол жаягы бирлигиңиз де шагылмайт, принцибиңиз де бузулмайт. Ар бир жеке адам да солай. Өзүнүн өмүрлүк жаягы бала кезден бир адамдын максат тутатын дүйнөсү бар. Осу Абайдын бир кара сөзүндө бар го ал да. Жаңы бала күнгү жаягы арман кайда калды деп. Эсейген кезде жаягы кумарлык кайда калды дейтини бар го. Сол негизи кылым дегенде, билим дегенде, өнөр деген нерседе бунун барлыгы сол жаягы бала кездеги кумарлыкты сол умтулушту жоголтпай. Мынча мәңгілік бала болып қалу да ғой. Ішкі дүниеңдегі арманшылдығыңда мәңгілік бала болып қалу. Бұл жердегі принципсіздік та осы жаңағы сенімді жоғалтып алудан бір нәрсеге ұмтылысты. Біз қазіргі негізгі капиталистік қоғамда біздің негізгі мотиваторымыз ақша болды, дүние болды. Сондықтан кім көрінген қай жерден дүние тапсам, қай жерден ақша тапсам деп соны мақсат қалады. Бүк барлығы. Мысалы жаңағы басында айтып отыр, ғылымды дүниенің бір нәрсесіне керек деп іздемеске керек деп. Яғни біз сол әйтеу осы бір магистратураны оқып алсам, осы бір докторантураны оқып алсам, бәленбай жерге жұмысқа керек алсам деген секілді бір мақсатпен сондай бір немен ізденеміз. 99%-ымыз сондай. Әрине енді 1% таза ғылымның өзінде жүрген адамдар да бар шығар.
Al bar bolsa endi көрүнүүдө керек эт, бирок көрүнбөйдү жатыр. Таслактырсаң аз магистратка тийди го. Иә, бирок сол сон сондуктан бул жерде әүөлү сол бул алдагы алдындагы айтып отурган 5 шарт, жаңагы 5-синде косуп окуттук го, 5-синде де пикир болсо кетейик, бул жерде уайымсыз салгырттык деди го. Уайымсыз салгырттык жаңагы коомдо болуп жаткан окуяларга немесе саясаткер болгон адам мисалы коомдо болуп жаткан ар бир окуяны бакылап сого эмне кылып отуруу керек. Сол секилде абайтанушу абайтануунун айналасында болуп жаткан бардык материалды, бардык макаланы, бардык жаңылыкты карап отуруу керек. Сол ар бир кылымда да сондой го. Осуган бир салгырттык менен карап, мынау энди журт осу жаңагы кешеги Батаевдин макаласынан журт энди осуну бетке алып, осу басып кетет ау деген уайым болмаса, уайым болмагандыктан осу басып кетет деген. Содон бар болгон жооп бергүгө де асыкпайт адам. Уайымсыздык деп осуну айтып отур деп ойлойм. Жаңагы кылымдагы кылымга келген бир кателикке, бир кате пикирге соган басымдыктын кетип калууна уайым жасау керек кой адам сол салада жүргөнсөң, сонун соган күйүп, сонун оту менен жанып жүргөнсөң. Сондуктан бул жерде 6-чы сөз осуну бекиткен а жагы 6-чы принцип жагы ой. Эсеке байкайсың осуну бекиткен сөз деп. Эсеке байкайсың ба? Кээбир угумдардын маанасы бир жагдаяттар менен эрекше ачылат. Мага эмне экенин билбейм. Алихандын багынагы тиянак кылып сөйлөгөн сөзүм ошол жерде эрекше бир тула бою менен бир көтөрүлүп маанасы ачылып турганы. Мисалы Абайдын ошол жерде байкап отурсак, багынагы жаңгы айтайкчы уайымсыздык, салгырттык бар, баарын айтып келип, кылымдагы негизги критерийлерди. Сонун негизги тиянак кылып, неге мүнөзгө тиреп отур. Белгилүү мүнөз болмаган экен, баары бекер дейт. Осынын барлыгы. Осы жерде биз улуттун эң бир жоголтуп алган дүйнөсү мүнөзүбүз. Бизде мүнөз жок кой. Мүнөз жок болгон соң принцип жок кой. Мүнөз принцип жок болгон соң жаңгылардын баары жок кой бизде. Кесейбиз кой. Ал бизде жалпы осы үндөмөө бир нерсени моюн сал болуу, үндөмөө улуттун жаңгы басты бастионуна айналды кой кадимди. Калай болгондо да. Сонда неге Абай осыны мүнөзгө барып тиянак кылып отур, айланып келгенде баарын чечетин мүнөз деди. Мүнөзбен гана. Мисалы биз басымыздан ошо сөз астырмайтын ий дедик. Рас кой. Жаңгы белгилүү бир мисалы шындап келген бири бизде мүнөз болатын болсо, шындап келгенде бизде мүнөз болсо, ошо мәшһүр жүздүн сөзү болу керек. Мен атамды өлтүргөн. Кешеги 31-де кара жердин үстүн ак сүйөккө боеп тастаган орустун тилинде неге сүйлөм керек шунда мен мүнөзүм бар. Мен өзүмдүн тилим бар эмеспи? Соны айтам. Неге мен сүйлөм керек? Бир саат биз неге уялмайбыз? Сыйырдын сиз кисинегенин көрдүңүз бе? Койдун сиз тавык секил чакырганын көрдүңүз бе? Ар менин өзүмдүн тилим бар, өзүмдүн ойлогум бар эмеспи? Мен неге содан жаңа апартеид дейбиз го, биз неге өз тилимизден апартеид деген угумда болосуз го, апартеид белгилүү бир улутту шектелет, нәсилдик тургунан шектейт мисалы. Биз азыр чындап келгенде казактын тили апартеид тилге айналып турго, апартеид нәсилге айналып турго. Парламентке ак ордого карай жакындай берет казактын тили солгун тарта беретиндиг айдан анык кой. Биздеги бүгүнкү маданияттын критерийлери ретинде казак тилин билетин адам жатпайтын айдан анык кой. Ал осунчама дүйнө неликтен болуп отур, улуттун мүнөзүнөн болуп отур, осуну билим чече ме? Осыны мүнөз чечеди кой. Сиздин мүнөзүңүз гана чечеди. Кечеги чыркын ай Кенесарынын бир тамчы гана биздин боюмузда туулап турганда мындай болмас эди го, бирок билим бар го бизде. Дурус айтасыз. Сондуктан калай болгондо Абай ошол жерде жаны кирип бир жаңгы Алихан сөзүнүн Азазыл жумактан мыймансыздыктан кугулган жок, жана билимсиздин имансыздыгына калкына улутуна кызмет кылып билимден эмес мүнөздөн деп. Калай болгондо бизге мүнөз чечендигин байкап отурмуз. Сондуктан ошол жерде биз кара сөзүбүздү доогарганыбыз дурус экен, дөңгөлөндүрөйк ошол жерде әңгімемізді. Калай болгондо биз Абайдын осы кылым билимди бекитпектеги 5-6 шарттын көктөй өтө келип эң соңку тиянагын мүнөзгө түшүргөндүгүн көрдүк. Биз Абайдын белгилүү бир угумуна осылай барлоо жасадык байкастап. Осы мен 32-ші сөз тәмам. Халыктын өз мүнөзүн, өзүнүн ички эгосун тиктейтин биз кезеңге келгенибизди жана Абайдын да айтып аткан дүйнөсү сол секилде, өйткөнү эң бастысы билимге мүнөзгө сиңбеген дүйнөнүн баардыгы тешикчиликтей баардыгы акып кететин бир акыбал экендигин айтып аткан хакимди көрүп отурмуз. Сондуктан казактын өзүнүн байыргы устунуна, мүнөзүнө келетин
сәт келді ғой деп есептейміз. Есеке келіп, пікір білісіп, өз ойыңды еркін айтқаның үшін жасқанбай, қоғаммен шендестіріп айтқаның үшін рахмет. Құрметті көрермен қауым, келесі кездескенше есен сау болыңыздар. Тек амандық болсын.